бәйтерек ауданында тасқын салдарынан баспанасыз қалған тұрғындар мәселесі оң шешімін табуда Бір қатар отбасы комиссияның саралауынан соң қоныс тойын тойлап жатыр тарқатып айтайық наурызда шаған өзені арнасынан асып достық ауылы тұрғындарын әбігерге салды күштік құрылымдар мен жергілікті атқарушы органдар жедел әрекет етіп қауіптің алдын алды бүгінде жағдай тұрақталып зардап шеккендерді қолдау шаралары жүргізілуде комиссия саралауынан соң азаматтар тейісті төлемдерді алды екі үй ә, кетті бір үйге күрделі жөндеу жасалады жұмыстар жасалады оны ауданнан келген комиссия бәрін анықтап осы екі үйдің иелері де компенсация алды бүгінгі күні екінші үй жарамсыз болып қалды тұруға сол үйдің иелері бүгін ақмарал деген кісі бүгін үй, үй алып осы үйге қоныстанып жатқан жайы бар жаңа баспанаға қоныстанған ақмарал қойшекенованың қуанышында шек жоқ шаңырағын су шайған отбасы осы уақытқа дейін туыс туғандарын паналаған бүгінде көңілі қалаған тұрғын үйге қолы жетті бұрынғы үйім өзімнің үлкен үш бөлмелі жиһазымен о алты жылдан бері өзімнің тұрған үйім бірақта суға кетті құлады енді қазір осы үйді өзіміз таңдадық өзіміз таңдауымызбен қарап алдық үлкен зәулім үйде баламмен келініммен немерелеріммен алла бұйыртса осында тұрамын көшім ауылдық округіне қарасты ақсу ауылында да тасқын судан зардап шеккен отбасы қоныс тойын тойлады президентіміз қасым жомарт кемелұлы тоқаевтың өзінің сөйлеуінде айтқан болатын әр өзінің азамат елдің азаматы осындай су тасқынына ұшыраған ешқандай көмексіз қалмайды барлы көмектіледі және тұрғын үймен қамтамасыз етеді деген тәртіп берген болатын сол енді тәртібін орындап бүгінгі таңда міне осы кісілерге үйдің кілтін табыстау рәсімі орындалып жатыр жайық жағасында орналасқан тұрғыны үй комиссияның шешімімен жарамсыз деп танылған отбасыға үлкен шағаннан үй ұсынылды дом нам очень нравится бізге жаңа үйіміз қатты ұнады өте қолайлы тасқын уақытында біз көшім ауылында апамыздың үйінде тұрақтадық осындай қысқа мерзімде мәселеміздің оң шешім табуына сеп болған облыс аудан басшылығына көп көп рахмет айтамыз ауданда тасқын салдарынан зардап шеккен 393 отбасыға комиссия қортынсына сәйкес жүз айлық есептік көрсеткіш көлемінде бір жолға көмек берілген ал 28 отбасы жүз айлық есептік көрсеткішке дейінгі мүліктік өтемақы мақалған. ернұр күнәма рүстем ишанов алтынбек Танашқалиев, Алихан есқазиев ақжайғақ ақпарат